Кітап өзге өлшем порталы ақпараттық шарасында белгілі қазақ жазушыларының бірі Қабдеш Жұмаділовтің «Дарабоз» роман диалогиясы жайлы, романның басты кейіпкері даңқты батыр Қаракерей Қабанбай батыр жайлы ақпаратпен танысасыздар. Тәуелсіздік жылдары Жұмаділов қаламының қарымы тіптен асқақ естілді. Тәуелсіздіктен бергі кезеңге жазушы қаламынан «Дарабоз» роман диалогиясы, «Птолемей алауы», «Қыл көпір» романдар мен тағы басқа да әңгіме повестер туды. Алдымен ауызға алынатын шығарма жазушы Қабдеш Жұмаділовтың «Дарабоз» роман диалогиясы. Шығармаға Қаракерей Қабанбай батыр туралы тарихи роман деген қосалқы ат қойылған. Роман 2 кітаптан тұрады. Бірінші кітаптың аталымы «Толас», екіншісі «Шүршіт шапқан», «Алаш ту астында» және «Ақырға айқас» дейтін 3 бөлімді құрайды. Қаракерей Қабанбай батыр 18 ғасырдың маңдай алды тұлғаларының бірі, Абылай ханның дарабозы. Қабанбай батыр қазақтың біріккен қолының қолбасшысы, даңқты батыр. Дарабоз тарихи романда Қабанбай батырдың ержүрек батылдығы, талай ауыр соғысынан өткен бүкіл өмірі, халықты жаудан қорғау жолындағы жорықтар жайлы баяндалады. Сондай Қазақстанның халық жазушысы, мемлекеттік сыйлықтың лауреаты Қабдеш Жұмаділовтің «Дарабоз» атты қос томдық тарихи романында жоңғар қалмақтарына қарсы ұлт азаттық соғыстың даңқты батыры, қолбасшы Қаракерей Қабанбай батырдың өмірі мен жорық жолдары әңгіме болады. Қабанбай Қожағұлұлы Қаракерей Қабанбай, Дарабоз батыр, талантты қолбасшы. Азан шақырып қойған есімі Ерасыл. Ол 1692 жылы қазіргі Шығыс Қазақстан облысының Үржар аудандағы Барлық тауында өмірге келіп, 1770 жылы сонда дүние салған. 7 жасында әкесі Қожағұл, 16 жасында ағашысы Есенбай жоңғарлар қолынан қаза табады. 16 жасар бала жау арасына жасырын барып, ағасын өлтірген жоңғар батырын өлтіріп кек алған. Осыдан кейін Зайсандағы керей ішіне кетіп, жездесі Бердәулеттің қолында болады. Осында жүріп жылқыға шапқан жабайы қабандарды жайратып, Қабан батыр атанған. Қабанбай Найман ішіндегі Қаракерей руының байжігіт тармағынан, жастайынан жаугершілік пен шапқыншылықтың зардабын көріп өскен Ерасыл, бүкіл еліне, жұртына төнген зұлматтың қандай екенін бойына сіңіріп, сезініп өскен қазақ ұлдарының бірі. Жоңғарлар қазақ елінің оңтүстік шығысынан төнген ең қауіпті жау болды. Көшпелі жоңғар қалмақтары қазақтардың оты, суы мол, құнарлы жайылымы болып, кең байтақ жеріне қызықты. Қазақ жерін жаулап алу үшін тынымсыз соғыстар жүргізді. Қазақ халқы тарихында қайғы қасіретке ұшыраған ең ауыр жылдар Ақтабан шұбырында Алқакөл сұлама, Аққайын сауған шыққан жыл деп аталды. Қазақ елінің басынан өткен бұл қайғылы кезең Қаратаудың басынан көш келеді деген халық өлеңінде терең бейнеленеді. Сондай қысылтаяң сәтте батырларымыз ер жастанып, мұз төсеніп, аттан түспей елін жерін қасық қаны қалғанша анталаған жаудан қорғады. Ту көтеріп ел қорғаған сүйікті батырына халық Ерасыл, Нарбала, Ізбасар, Қабанбай, Хан батыр, Дарабоз, Көкірек әуле деген ат есімдер берген. Халық арасында Қаракерей Қабанбай батыр жөнінде аңыз әңгімелер, жыр дастандар өте көп. Бұған керісінше, тарихи құжаттарда Қабанбай батырдың 1740-1762 жылдардағы өмір ғана тасқа жазылады. Бұл кезде оның есімі ел арасының бітімгершілігіне жүрген дана би ретінде айтылады. Батырдың өмірі мен ерлігі Бұқар жырау, Ақтанберді, Үмбетей, Тәтіғара, Дулат, тағы басқа да ақын жазушылар шығармаларына арқау болды. Жазушы Қабдеш Жұмаділов «Дарабоз» тарихи роман жарыққа шығарса, Зейнолла Сәнов «Қаракерей Қабанбай» деген еңбек қалдырды. Және бір шығарма Қабанбай батырымыздың арқадағы шырақшысы, жазушы Камал Әбдірахмановтың «Хан батыр Қаракерей Қабанбайы», ал композитор Тұрсынғазы Рахимовтың «Батыр баба Қабанбай» әні республикаға белгілі.
Қазақтың қаһарман қолбасшысы Қаракерей Қабанбайдың халық үшін ханнан да артық қадірі болған. Атамекенді жау қолынан тазарту үшін аттан түспеген Баһадүр баба қашан да құрметке лайық. Бүкіл қазақ даласында болып өткен ірі шайқастардың бәріне қатысып, өзінің ерен ерлігі нәтижесінде Қабанбайдың есімі аңызға айналып кеткен. Ол сұрапыл шайқастарда өзін тапқыр қолбасшы ретінде көрсете білді. Қабанбай асқан ұлтжанды, халқын сүйген патриот. Батыр бабамызды тереңірек тани түсу үшін ол туралы жазылған Қабдеш Жұмаділовтың «Дарабоз» атты роман-диалогиясын оқыңыздар. «Дарабоз» тарихи романын Лисаков орталық кітапханасының кітапхана қорынан таба аласыздар.